турашылдық қасиет, өмірде дұрыс бағытпен жүру, бұрыс қияс кетпеу, әрдайым адамгершіліктің сөзін айту, әрдайым жақсы жолда бола білу, шыншылдықты жақтау, бұл мұсылман қоғам үшін өте маңызды мәселе. Бұл тұрғыда Мұхаммед пайғамбар алейхиссаламның үлгі көрсеткенін көреміз. Тіпті бір сөзінде мені Худ сүресі қартайтты деп айтқаны бар. Оның себебі сұралған уақытта Худ сүресінде әрдайым осы турашыл мінезіңнен тайма, тек қана шындықты айт, ақиқатты айт, бұрыс жолға қадам баспа, жалған сөйлейтіндердің соңынан ерме, адасуда жүрген көпшіліктің ішінде әрдайым соларды ақиқатпен жөнге салуға тырыс деген осындай мағынада өзіне келген бұйрыққа сай осы шыншыл бола білу, шыншыл өмір сүре білу, турашыл өмір сүре білудің жауапкершілігі мен соны өзінің қартайтқанын, өзін сол жағдайды тілге тиек еткен. Бұл қазақ халқында да бар қасиет. Баяғыдан бері турашыл биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ деп, би болған адамның өзінің жақындарына бұра тартпау керек екенін, әділетсіздік жасамау керек екенін, басқа да жаңағыдай әрдайым әділеттікті жақтау керек, әрі бұның имандылықтан келетін қасиет екендігі бұл халықта үнемі ескертіліп отырған. Сол себепті мұсылман адам ол өзінің турашыл, шыншыл қасиетін әрдайым сақтау керек, қандай да бір дүниелік пендешілікпен өзінің жанындай шыншылдығынан тайқып кетпеуі керек. Хадистерге де қараған кезімізде өзіңе зиян келетін біле тұра шыншылдықтан ажырамау адамды жұмаққа бастайды деп ескертілгенін көреміз. Сондықтан турашыл қасиет бүгінгі мұсылмандардың ең бір іліп алар қасиеті, әрі соған ұмтылу керек деген ойдамыз.